Сәлем достар, біз бүгін осындай дәмді муравейник пісіреміз. Ол үшін ертілген сары майымызға 3 ас қасық қант қосып, жақсылап араластырып жіберіп, ұнымызды қосып илейміз. Бұл жерде қаймақ қоссаңыз болады, жұмыртқа қоссаңыз болады. Қамырымыз дайын болды. Осы қамырды екіге бөліп аламыз пісіруге ыңғайлы болу үшін. Және де қалтаға салып, мұздатқышқа жарты сағатқа қатырып аламыз. Қатты мұздатқышта көп ұстаудың қажеті жоқ, себебі теркадан өткізген кезде қатты ұсақталып кетеді. Міне қамырымызды мұздатқыштан шығардық, қамырымыз қатып жақсы болды. Енді мен әдетте теркадан өткіземін, бірақ ет тартқыштан өткізсеңіздер де болады. Терканың ірі көзінен өткіземіз. Бірден пергамент қағазының үстіне теркілейміз. Міне осындай ірі бөліктер шығады. Арасын жабысып қалмайтындай қылып, алшақ теркілейсіз. Алдын ала қызып тұрған пешімізге 15 минутқа қойып аламыз. Коржығымыз дайын болды. Дайын болған коржығымызды ұсақтаймыз, және де өте қатты майда болмай, арасында түйірлері де жүру керек. Кремге де мен вареная сгущенканы қостым. Сіздер осыған май қосып, әдемілеп істесеңіздер болады. Бір келкі болғанша жақсылап араластырамыз. Және де мен сахарная пудра қосам. Тағы жақсылап араластырып аламыз. Әрі қарай муравейниктің формасын өзіңіздің фантазияңызға қарай шығара беріңіз. Мен осындай ірілеу форма алдым. Ішіне қалта кигізіп, дайын болған коржығымызды ішіне салып, әбден престеп басамыз. Себебі түсірген кезде ортасы бос болмау керек. Және де менде осындай ірі форма шықты. Қалта кигізген кезде формадан тез алынады. Осылай 2 форма жасадым. Және кокосовый стружкиға шамалы батырып, кішкене сән береміз. Қалған коржықтарымнан осындай шағын 2 форма шықты тағы да. Және бұл формаларды да кокосовый стружкаға бір аунатып аламыз. Және де әрлеу өзіңіздің фантазияңызға қарай. Мен енді шоколадпен әрлесеңіз болады. Мен жаңағы вареная сгущенканы кәдімге осылай жүргізіп өттім үстіне. Қазір жолдасымыз екеуміз 5-тің шайына бұйырса осы муравейникпен шай ішеміз. Маған тіркеліп лайк басыңыздар.